Всем ассалаумағалейкум, достар! Сендермен бірге Думан ГРП. Және де бүгін деген мен бір сағаттан кейін новый серверге кірдім. Қазір енді мен Нискиға баратын боламын. Нискиға барып, автокейс айналдырамын, сол жақтан сразу слить жіберемін. Қазір не өтетінін барлығымыз бірге қараймыз. Және де жақында мен фама ашамын. Фама кім, фамама көмектесетін адам керек ақша жағынан и және де активный болатын замдар керек. Ол үшін мен группа аштым ВК. Соны қалай кіремін десеңіздер, описаниеде тұр. Ал қазір біз Нискиға кеттік. Қазір мен Данте деп жазып және де автокейс ашатын болатынбыз. Так, автокейс және де төртеуін сразу аламын. Төртеу болды. Енді мықтылар түсіп кетсе екен, болмайды. Негізі мен алдында новый серверге салғанда, осы алдыңғысын, 51-де 2000 салып едім, 16 миллион шығардым. Одан жесткалар түскен окуп. Және де қазір обновить етіп жатырмын. Ол кішкене не істесін деп крутить бастым. Ал бір ламба түсіп кетті мына жақтан. Так, блин, золотой өтіп кетті. Екі золото, үш, төрт, төрт. Давай, газ. Блин, Ф Мустанг түсті. Мына 1 350 000 ба тұрады, походу. Так, енді қайтадан обновить етіп жатырмын. Обновить, крутить бастым. Так, давай, брат. Біреу кетті, екеу кетті, үш, төрт, тағы кетті ма сөйтіп? Давай, давай, давай. Мынау мынау ма? Блин, мынау примерно 1 400 000 тұрады осы. Неге екеуіне окуп кіретін едім ғой даже? Не болып жатыр маған? Жете айналдырып алады. Қазір обновить етіп, и крутить. Давай, брат, бір окуп берші. Қой, бір Nissan GTR ма? Блин, тағы да Ф Мустанг. Ё-моё. Уф, енді осыда ламба түсіп кетсін. Обновить етейінші кішкене. Крутить бастым. Давай, братан, жесткасын берші кәні. Не, бәріне Ф Мустанг түсіп жатыр? Опа, блин, Камри түскен. Не зат мынау вообще? Ендігі бәрін слить ететін боламын. Қазір енді бәрін саттым, 5 миллион шықты. Енді былай санасақ, 1 миллион окуп. Бірақ негізі барынша күткем және де селекцияны алып жатырмын, чтобы барып барлығын өткенше. Және де мына жақта метал қанша тұрады? 100 потом алармын. Квесттерді арайыншы. Так, және де задание, квест бізде орындалыпты. Және де қазір промо машинамды қараймын. Пока промо машиналарымды шығарып, үй қарап қойдым. Үй наличие бар ма екен? Так, достарым, бәрін аралап қойдым. Караокені алдық. Және мына жақта бір үй тұр екен. Походу, біреу госқа асырып жүр. Қазір енді қарап қайтайын тез. А, мынау потом ұшады екен ғой. Қазір гос информационный центрге барып қарап қайтайын, қаншада ұшатынын. Бусаева мен Каракинін қарап қойдым. Біреуі 5-те ұшады, біреуі түнгі 12-де ұшады. 5-тен үлгермей қалдым, басқасына барып қойдым. Ана жақта көрсетпейді екен ғой, оказывается. Енді мен бұл серверде 5 миллионым бар. Және де мен 13, 23, 27, 37, 37, 47-ден симкалар ұстап алған болатын. Бұлар блатной деп ойлаймын. Бір айдан кейін уже нормально стоить етеді деп ойлаймын. Және мына жақта квест орындап жатырмын. Және де менімен бірге ойнасаңдар, ВК-ға, ВК группаға кіріңдер. Барлығыңды күтемін. Ертең де видео шығып қалуы мүмкін. Барлығыңды күтетін боламын. Бірге ойнайық, фама ашайық. Ал сендермен болған Думан КНП. Всем давайте.